Қоғамда кей ағымдар адамды кәпірге шығару арқылы өз ұпайын түгендеуде. Бұл дұрыс па? Қоғамның ішіндегі адамдардың бәрін түгел бір сыпырғымен сыпырып шығуға болмайды. Оның ішінде кәдімгі 12 ғасырдан бері ұстанған мұсылмандық ұстанып келеатқан мұсылман жұрттар бар. Ислам деген нәрсе, мұсылмандық деген нәрсе адамның ішінде болады, жүрегінде болады. Оны өкінішке қарай ашып көруге ешкімнің қолында мүмкіндігі жоқ. Ашып көрсеңіз де ешкімнің жүрегінде мынау мұсылман немесе мұсылман емес деген жазу таппайсыз. Оны Алла береді. Бір адамның мумин екенін, бір адамның кәпір екенін. Тіпті бір жаңағы арақ сататын дүкеннің түбінде арақ ішіп аунап жатқан адамның тағдыры ертең мынау қазір Алланың жолында жихад жасаймын деп жүргеннен артық болуы мүмкін. Ол ертең-ақ түзеліп, ертең-ақ өзі күнде сеніп жүрген, қорқып жүрген Алласына иман келтіріп, үстіндегі кір киімін тастап, шомылып, ғұслын құйынып, намазға тұрып, керемет бір мұсылманға айналуы мүмкін. Ол арақ ішкені үшін ол адам сен кәпірсің деп жасай алмаймыз. Мысалы, осындай оқиғалар көп болған тарихта. Мысалы, біздің имамымыз Абу Ханифаның кезінде де болған осындай. Сол кезде харижиттер, мысалы, харижиттер бір күні топырлап, қолдарында қылыштары бар, мешітке баса көктеп келеді. Ей, имам дейді. Мынау есіктің алдында екі өлік жатыр. Біреуі арақтан өлген, біреуі зина жасап, зинадан кейін өзін асып өлтірген адам. Олардың жағдайы қалай болады? Айтшы маған дейді. Сонда имам, жатқан адам яхуди ма, христиан ба, әлде отқа табынатын мажуси ма дейді. Жоқ, олардың үшеуі де емес дейді. Енді кім дейді? Алланы бір деп пайғамбарымызды Мұхаммедті пайғамбар деп танитын үмметтен дейді. Яғни, «Ла иляха илалла Мұхаммаду Расулла» деп айтатын үмметтен дейді. Енді сен маған айтшы дейді. Осылардың иманы 3-ке, 4-ке, 5-ке бөліне ма дейді? Нешеден бір бөлігі олардың бойындағы иманы дейді? Жоқ, қалай бөлінеді? Иман тұтас болады дейді. Иман бөлінбейді 2-ке, 3-ке, 5-ке дейді. Онда жауабын өздерің беріңдер дейді. «Ла иляха илалла» деп иман келтірген екен. Оларға байланысты ешқандай сынта қалмайсың дейді. Яғни олардың мұсылмандығына сен күмәнмен қарай алмайсың дейді. Абу Ханифа, Алла одан разы болсын, кезінде Ибрахим пайғамбар өзіне бағынбаған, күпірлік жасаған елге жақсылық тілеп дұға етті дейді. Кезінде Иса пайғамбар өзінен жаңағы бағынбай өзгеге қарай кетіп бара жатқан, өзге дінге кетіп бара жатқан дінсіз қауым үшін Алла Тағалаға дұға етті. Ей Алла Тағалам, сен егер кешіретін болсаң, мейірімділердің мейірімдісі осысың, сенсің деп дұға етті дейді. Кешірім тіледі дейді. Ал енді Мұхаммедтің үмметімін деп жүрген жаңағы мұсылман қауымды сен күпірлікке ешқандай шығара алмайсың дейді. Ендеше осындай жағдайлар исламның тарихында өте көп, пайғамбарымыздың дәуірінде де болған. Мысалы, пайғамбарымыздың ең жақын көретін сахабаларын біреуі соғыста бір адамды «Ла иляха илалла Мұхаммадур Расулла» деген айтқан сөзіне қарамастан оны өлтіріп тастайды. Пайғамбарымызға жетеді сол. Сонке «Ей Усама» дейді. «Сен шынмен соны жасадың ба?» дейді. «Жерге кіретін тесік таппадым» дейді сахаба. Біраз отырғаннан кейін пайғамбарымыз салам тағы да сұрады. «Усама, қалай? Сен «Ла иляха илалла Мұхаммадур Расулла» деген адамды қалай өлтірдің? Сен оның жүрегін жарып көрдің бе? Қалай өлтірдің?» «Сен» деп қайталап айтты дейді. Біраз уақыттан кейін үшінші рет қайтадан сұрады дейді. «Сен шынымен өлтірдің бе?» деп сұрады дейді. Неге? Пайғамбарымыз неге осынша сұрап жатыр? Неге осы жанын қоярға жер таппай жатыр? Сол кезде жаңағы сахаба айтады. «Мен сол кезде Алладан тіледім» дейді. «Ей Алла Тағалам, қазір емес, сол осы оқиғадан кейін-ақ мен мұсылман болмады, неге мұсылман болмадым» деп Аллаға жалбарынып жыладым дейді. Өйткені өзінің істеген қателігін ол түсінді. «Ла иляха илалла Мұхаммаду Расулла» деді ма, оның жүрегін біз аша алмаймыз. Ол Аллаға мәлім ар жағы. Кімнің мумин екені, кімнің кәпір екені Аллаға мәлім. Мысалы, бір адам бір адамды кәпір дейтін болса, екеуінің біреуі кәпір дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Я айтқан адамы, нысандап тұрған адамы кәпір болады, немесе айналып келіп өзі кәпір болады. Білмейсіз қой. Күнә жасаған адамды сіз қалай кәпір дейсіз? Алланы бар деп тұрса, бір деп тұрса, одан қорқып тұрса. Басқа халықты білмеймін, біздің қазақта күнә істеп отырып Алладан қорқып отыратын адамдарды көресіз. Арақ ішіп отырып
Құдайдан қорықпайсың ба деп отыратын адамдарды көресіз мысалы. Арақ ішіп отырып, басына тақия киетін адамдарды көресіз мысалы. Бұл не? Бұны сіз кәпірге шығара алмайсыз. Сондықтан да бұл күпірлікпен айыптау деген үлкен қатер. Ол мемлекетке өте үлкен қауіп алып келеді. Елді ыдыратады, бірлігін қашырады, арасына сына қағады. Бір адам бір адамға жау болады. Бір мұсылман бір мұсылманға қарай жұдырық көтереді, қылыш кезенеді, қару кезенеді. Сондайға апармау үшін біздің мемлекетіміз осы ат-такфир уал-хиджра деген ұйымға жаңағы тыйым салды. Яғни оған көмектесуге, оған себептес болуға, оған қаржылай болсын, басқалай болсын, соған қатысты болатын адамдарды мемлекет қатаң жазаға алатын болып шешім қабылдады. Мен ойымша бұл өте дұрыс шешім, орынды шешім. Елдің бірлігі үшін, берекесі үшін, осы мемлекеттігімізді, тыныштығымызды сақтап қалу үшін жасалған жақсы бір қадам деп ойлаймыз. Адам мен имандының арасында намазды тастау бар дейді. Осы хадис пайғамбарымыз сөйлеген. Ендеше намазды оқымаған адам кәпір болады деген осы жерден қорытынды шығады деп осындай жалаң қорытынды жасайды. Мысалы, ол дұрыс емес ол. Мысалы, намаз оқымаған адамның барлығын кәпір деп шығармаймыз ол жерде. Ол жерде шарттары бар. Сол шарттарына мысалы шарқын қарау керек ол хадистің. Не үшін айтып жатыр? Жалпы мұсылман адамның ең негізгі ісі намаз. Мұсылман адам намазы арқылы жұртқа танылады деген мағына бар ол жерде. Намаз бір адам күніне 5 уақыт намаз оқып жүретін болса, сол адамның сол ісіне қарап біз оның мұсылман екенін танимыз деген мағына жатыр оның астарында. Жоқ, мұсылман еместердің намаз оқымайтынның барлығы жаңағы кәпір деген қорытындысы шықпайды.